Саламатсыздар ма? Пән? Кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номер 6-шы дәріс тақырыбына тоқталайық. Сілтілегалоидты материалдардың люминесценттік сипаттамаларын тіркеу қондырғысы. Так, бүгінгі сабағымызда қарастырылатын сұрақтарға тоқталайық. Так, жоспар бойынша қарастырылатын бірінші сұрақ ол сілтілі коллоидты кристалдардың люминесценциясын зерттеуге арналған эксперименттік қондырғы. Қарастыратын екінші сұрағымыз эксперименттік қондырғының спектрлік каналы. Қарастыратын үшінші сұрағымыз эксперименттік қондырғының интегралды каналы. Біріншіден, люминесценттік қондырғы спектрдан 6-дан 2 электрон вольт аралығында спектрді тіркеуді қамтамасыз етуі керек. Бұл сілтілі коллоидты материалдардың 15 кристалының люминесценциясының максималды интенсивтілігі осы аралықта болатындығына байланысты. Сілтілі коллоидты материалдардың люминесценциясының табиғаты ультракүлгін және рентген сәулелерінің иондаушы сәуленуіне ұшыраған кезде пайда болған электронды қозулардың сәулелену релаксациясына байланысты. Сондықтан нано өлшемді нүктелік құрылымдар әсер еткен кезде сілтілі коллоидты кристалдардың люминесценциясын зерттеу үшін эксперименттік қондырғыға келесі талаптарды орындау қажет. Екіншіден, сілтілі коллоидты материалдардағы сәулелену спектрлері төмен температурада тіркелуі керек. Бұл жерде 4,12 кельвин және 80 кельвин. Бұл көптеген сілтілі коллоидты материалдар үшін өздігінен қармалған экситондардың люминесценциясы температураның өсуімен өшеді. Мысалы, калийод кристалының өздігінен қармалған люминесценциясының интенсивтілігі 4,2 кельвиннен 80 кельвинге дейін 2 ретке дейін төмендейді. Ал 300 кельвинде ол толығымен өшеді. Үшіншіден, бір өсті серпінді деформация төмен температурада сұйық азаттың температурасы, яғни 80 кельвинде. Ал пластикалық деформация салыстырмалы түрде жоғары температурада, яғни бөлме және одан да жоғары температурада жүргізілуі керек. Сілтілі коллоидты кристалдардың люминесценцияларын фото немесе рентгендік қозу кезінде сондай-ақ туннельді және температуралық люминесценцияны тіркеу кезінде рекомбинациялық деп қарастыруға болады. 120 кВт және 5 миллиампер режимінде жұмыс жасайтын РУП 120 қондырғысына рентген сәулелері иондаушы сәуле ретінде пайдаланылды. Кристалдардың люминесценция спектрлерін төмен температурада тіркеу металл криостаттың көмегімен жүзеге асырылды. Сұлбасы төменгі суретте көрсетілген, қазір оны біздер алдағы слайдта қарайтын боламыз. Сілтілі коллоидты кристалдардың рентгенлюминесценция спектрінің физикалық мәні рентген сәулелермен тұрақты сәулелену кезінде кристалл сәуленуінің спектрлік құрамын тіркеу болып келеді. Жұтылу кезіндегі рентген квантының энергиясы кристалдың электронды ішкі жүйесін қоздыруға жұмсалады. Нәтижесінде сілтілі коллоидты кристалдарда
жоғары энергиялы электронды қозулар пайда болады. Өте қысқа уақыт ішінде олар аз энергиялы электронды қозуларға айналады. Олар экситондар деп аталады. Олардың одан ары қарай релаксациясы радиациялық ақаулардың пайда болуымен немесе кристалдың сәуленуімен аяқталады. Жинағыш линзалар арқылы кристалдың сәуленуі МСД-2 монохроматорының кіріс саңылауына түседі. На суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл эксперименттік қондырғының спектрлік каналының сұлбасы. Бұл каналдың, яғни қондырғымыздың ең орталығы болып креостат табылады. Енді осы суретке қарап тоқталып өтейік. Бұл жердегі VS деп отырғанымыз жоғарғы вольтты тұрақтандырылған түзеткіш. BV88 деп отырғанымыз тұрақты токты күшейткіш. FEU деп отырғанымыз фотоэлектронды үдеткіш, яғни FEU 106-ны қолданылады. MSD2 бұл монохроматор. Бұл MSD2 монохроматордың басқару пульті. H307 ол екі координатты жазғыш. PRS, яғни түрлендіргіш. Бұл РУП 120 дегеніміз рентгендік аппараттың басқару пульті. ONU деп отырғанымыз салқындатқыш және қыздырғыш қондырғылар. MB ол моноблок. Мынау бейрейлі терезесі. Литифтор терезесі. Және L дегеніміз ол линзалар. Қондырғының спектрлік аралығы 200 нанометрде 850 нанометрге дейін сәулені тіркейтін MSD2 монохроматормен анықталады. 200 және 850 нанометр аралықтағы, яғни 6,1 мен 1,5 электрон вольт аралығында сәуле шығару спектрін айналдыру MSD2 басқару пультінен 5, 10 және 20 нанометр секунд орташа жылдамдықпен автоматты режимде жүзеге асырылады. Сәуле шығару спектрге бөлінгеннен кейін екінші жинағыш линза арқылы өтеді. Және FEU-106 фотоэлектрондық үдеткіштің фотокатодына түседі. Нәтижесінде фотокатод бірнеше электрондарды шығарады. Осы электрондар FEU-дің әр динодына берілетін тұрақты кернеудің күшті электр өрісімен үдетіледі. Нәтижесінде түсетін фотоннан FEU фотокатодына дейінгі бастапқы электр тогы шамамен 10-ның 9 рет дәрежесінде күшейеді. Және фототок ретінде тұрақты токтың күшейткішіне бұл жерде BV88 және F136 беріледі. Бұдан кейін электрлік сигнал H307 екі координатты электрондық потенциометрдің У кірісіне берілді. FEU BS22 жоғары вольтті тұрақтандырылған қорек көзінен немесе қондырғының спектрлік тіркеу каналы жағдайында VB88 күшейткішінің құрамындағы ендірілген блоктан қоректенеді. FEU-106 спектрдің инфрақызыл және ультракүлгін аймақтарында өлшеуге арналған FEU-106 және FEU-100 аспаптарында спектрлік сезгіштік аймағы 170-830 нанометр.
яғни 1,149 бен 7,127 электрон вольт. Бұл сілтілі галоидты кристалдардың люминесценция спектрлерін тіркеу аймағына сәйкес келеді. ФЭУ-100 және ФЭУ-106 аспаптарын салыстырудан біздің міндеттеріміз үшін ФЭУ-106 анағұрлым қолайлы деген қорытындыға келеміз. Кристалдар рентген сәулелерімен сәулеленген кезде сәулелену спектрі кристалдың максималды боялуы жүзеге асырылатын көбінесе сипаттамалық сәуленуден тұрады. Ал бұл кристалл сәуленуін жұтатын эф-центрлер концентрациясының күрт өсуіне алып келеді. Осы эффект рентген люминесценциясын тіркеген кезде болмағаны дұрыс. МСД-2 тақтасында шығатын толқын ұзындықтарының импульстік сигналы H307 екі координаттық электрондық потенциометрдің X кірісіне берілетін түрлендіргіштің арнайы блогы көмегімен тұрақты кернеуге ауыстырылды. Туннельдік және температуралық люминесценция спектрлерін тіркеу үшін F-центрлердің және оған комплементарлы кемтіктің бояу центрлерінің, оның ішінде ВК, ВФ, ВК центрлер жоғары концентрациясын алу үшін кристалдарды рентген сәулелермен ұзақ уақыт сәулелендіру керек. Әдетте интенсивтілігі төмен болуына байланысты сілтілі галоидты кристалдардың туннельді люминесценциясын тек 4,12 кельвинге тіркеуге болады. Осыған байланысты кристалдардың туннельдік люминесценциясы Хамамацу фирмасының детекторымен жабдықталған жарық сипаттамалары мықты М150 монохроматормен тіркелді. Бұл өте жақын орналасқан туннельді люминесценцияға жауап беретін корреляцияланған радиациялық ақаулар. Мысалы, F, VK жұптары кристалдық торға қатысты әртүрлі зарядтарға ие. Термоактивациялық спектроскопияның ажырамас бөлігі болып табылатын температуралық люминесценция эксперименттік әдісін физикаға академик Лущик енгізді. Өлшеу тәртібі келесідей. Кристалл бастапқыда төмен температураға дейін салқындатылады 90 кельвинге шейін. Және осы температурада радиациялық ақаулардың жеткілікті концентрациясын жинақтау үшін ұзақ уақыт иондаушы сәуленумен сәуленеді. Осы процедуралардан кейін кристалл тұрақты жылдамдықпен F-центрлерінің термиялық бұзылу температурасына дейін қызады, яғни 400 кельвинге дейін. Нәтижесінде төмен температурадағы кемтіктердің бояу центрінің, яғни HA, VK, VF, VK центрлер термиялық жойылуына қарай олардың кезектесіп қармалуы жүреді. Одан кейін кристалл сәуленумен бірге жүретін электронды F центрі бар миграциясы және рекомбинациясы жүреді. Сонымен қатар температура люминесценция қисығының максимумы осы кристалдардағы белгілі бір центрдің бұзылу температурасының максимумына сәйкес келеді. Мысалы, калий-хлор кристалының ВК центрі 210 кельвин болатын температуралық люминесценция максимумына ие. Так, у нас
слайдқа назар аударып қарасаңыздар, бұл эксперименттік қондырғының енді интегралды каналының сұлбасы көрсетілген. Спектрлерді тіркеудің интегралдық каналының нақтырақ сұлбасы суретте көрсетілген. Температуралық люминесценцияны өлшеу кезінде кристалл шығаратын сәулелену интенсивтілігі F106 көмегімен F136 сызықтық күшейткішпен КСП-4 өздігінен жазатын потенциометр лентасында тіркелді. Так, бұндағы F фотоэлектрондық көбейткіш F106. ПУРУП 120 деп отырғанымыз рентген аппаратының басқару пульті. МБ моноблок, берилей терезесі, литифтор терезесі, БС-22 жоғары вольтті тұрақтандырылған түзеткіш, F-136 ол микровольт амперметр, оны салқындатқыш және жылыту құрылғысы, ПРР үзгіш, КСП-4-1 координатты өздігінен жасатын құрал, ЭК электронды компенсатор, мыск константа термопарасы, В-721А цифрлі вольтметр. КСП-4 өздігінен жасатын құралында температуралық люминесценция интенсивтілігін жазумен бірге мыс константа термопарамен өлшенген кристалл температурасы автоматты түрде ажыратқыштың көмегімен өлшеніп тұрды. Температуралық люминесценцияны өлшеу кезінде сәуленген кристалдардың қыздыру жылдамдығы 0,12 кельвин бөлінген секундты құрайды. Сәулену спектрлері сонымен қатар монохроматордың дисперсиясына және фотоэлектрондық көбейткіштің фотосезімталдығына түзетілді. Эксперименттік деректерді өңдеу компьютерде Sigmaflow, Corel және де Matcad сияқты арнайы бағдарламаларды қолдана отырып жүргізілді. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталайық. Бірінші сұрағымыз. Сілтілік алоидты кристалдардың люминесценциясын зерттеу үшін эксперименттік қондырға қойылатын талаптар қандай? Екінші сұрағымыз. Қондырғының спектрлік каналы қандай люминесценция спектрлерін тіркеуге мүмкіндік береді? Үшінші сұрағымыз. Қондырғының интегралдық каналы қандай люминесценция спектрін тіркеуге мүмкіндік береді? Төртінші, кристалдардың люминесценция спектрлерін төмен температурада тіркеу қандай криостаттың көмегімен жүзеге асырылады? Және де бесінші сұрағымыз, сілтілік алоидты кристалдардың рентгенолюминесценция спектрінің физикалық мәні неде? Мына жерде, мына слайдта осы дәрісте пайдаланылған әдебиеттер тізімі көрсетілген. Осымен дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.